Саламатсыңдар ма оқушылар. Бүгінгі өтетін сабақтың тақырыбы 13-ші параграф. Әлемдік тәжірибедегі құқықтық мемлекеттің мәні мен атқарымдық маңызы. Сабақтың мақсаты құқықтық мемлекеттің мәні мен функционалдық маңызы туралы білімін көрсету. Құқықтық мемлекеттің қалыптасуы күрделі және ұзақ үдеріс болады екен. Мысалы, ақшта бұл үдеріс шамамен 200 жылға созылған. Құқықтық мемлекетті құру ең алдымен қоғамды демократияландыру арқылы жүруі тиіс. Алайда оқушылар бұл жол мүлдем оңай емес болады екен. Ұзақ, кейде қан төгіспен келеді. Құқықтық мемлекеттегі құқықтың басты міндеті бір мәмілеге келу. Құқықтық мемлекет консенсуалды болып табылады екен. Құқықтық мемлекетті қалыптастыру дегеніміз билік жүргізуді зорлық-зомбылықтан бас тарту, қайшылықтар мен келіспеушіліктерді жою үшін тек демократиялық институттарды қолдану. Балалар, бұл жерде консенсус деген қандай да бір мәселе бойынша ортақ шешімге келуді айтамыз. Келіссөздер барысында дауыс берусіз шешіледі. Қазақстан үшін әлеуметтік тұрақтылықты сақтаудың маңызы өте зор. Біздің еліміз көп ұлтты мемлекет. Мұнда 130-дан астам ұлт пен ұлыс өкілдері өзара татулық пен келісімде өмір сүреді. 1995 жылдың 1 наурызында Қазақстан халқы ассамблеясы Қазақстан Республикасы президенті жанындағы консультативті кеңесші орган құрылды. Бұл ұйымның басты мақсаты рухани бірлік идеясын қалыптастыру және насихаттау, халықтар достығы мен ұлтаралық келісімді нығайту және сақтау. Демократия құқықтық мемлекеттің негізі. Құқықтық демократиялық мемлекет құрылым мен қызмет халқына еркіне адам мен азаматтың жалпы танылған құқықтары мен бостандықтарына сай келетін мемлекет. Құқықтық мемлекет конституцияның құқықтық тұрақтылығын қалайды. Сондай конституцияны, заңдарды жоғары деңгейде құрметтеуді білуді жөн санайды. Құқықтық мемлекеттің экономикалық негізі әртүрлі нысандағы меншіктерге көп құрылымға негізделген өндірістік қатынастар. Олар тең құқықты және бірдей шамада заңмен қорғалған. Құқықтық мемлекеттің әлеуметтік негізі өзін-өзі реттейтін азаматтық қоғамнан құралады. Бұл қоғам озық ойлы, еркін азаматтарды біріктіреді. Бұл ретте меншік субъектілері дербес еркін әрекет етеді. Құқықтық мемлекеттің адамгершілік негізін ізгілік пен әділдік, адам теңдігі мен бостандығы тәрізді жалпы адамгершілік қағидаттар құрайды. Құқықтық мемлекетке қойылатын жалпы талаптар заңдардың барлық таптар мен әлеуметтік топтардың мүдделеріне сай келуі, ағымдағы заңнаманың конституция қатаң сәйкес келуі, заң үстемдігін заң аясындағы нормативтік актілерде іс жүзінде қамтамасыз ету, қоғамдық пікірдің ескеруі, мемлекеттік әлеуметтік құрылымдардың барлық деңгейінде субъекттер арасындағы даулы және жанжалды жағдайлардың шешуде заңды механизмнің болуы, азаматтардың құқықтық білімі мен құқықтық мәдениетінің жоғары деңгейде болуы. Осылайша құқықтық мемлекет құқық пен заңның үстемдігін қамтамасыз етеді. Адам құқықтары мен бостандықтарына заң мен сот алдында барлығының тең болатынына барынша кепілдік береді. Үйге тапсырма. Бірінші, демократия дегеніміз не? Екінші сұрақ, құқықтық мемлекет консенсуалды мемлекет болып табылады дегенді қалай түсінесіңдер? Үшінші, құқықтық мемлекеттің дамуына кедергі келтіретін факторлар тақырыбына реферат дайындау. Келесі сабақта кездескенше, хош сау болыңдар.